Елімізде президенттік сайлау басталды. Осы сағаттан, яғни 7:00-ден бастап, Қазақстанның дауыс беруге құқылы 11 814 019 азамат үшін сайлау учаскелерінің есігі ашылуда. Ресми ақпарға сәйкес, бүгін республика көлемінде 10 000-нан астам сайлау бөлімшелері жұмыс істейді. Оның басым көбілігі ауыл аймақтарда. Бұл жолғы саяси дода бірден 7 кандидаттың арасында өтпек. Олардың арасында президент сайлауына қатысушы тұңғыш әйел кандидат бар. Осы уақытта орталық сайлау комиссиясы да өз жұмысын бастады. Сайлаушылардың белсенділік жайлы ақпарат сағат сайын сол орталыққа түсіп отырады. Ол жақтан әріптесім Құралай Пионер тікелей байланысқа шығып тұр. Құралай, қайырлы таң, сен тікелей эфирдесің. Қайырлы таң, Рустам. Осы уақытта Жапониядағы Қазақстан азаматтары өз сайлау учаскелеріне келді деген ақпарат тарап жатыр. Дәлірек айтатын болсақ, Ильяс Құрманғалин есімді студентіміз өзінің таңдауын жасап үлгеріпті. Себебі ол жақта қазір сағат 10, ал бізде сайлау учаскелері енді-енді ғана ашылып жатыр. Орталық сайлау комиссиясының дерегіне сүйенетін болсақ, жалпы ел көлемінде 9 970 сайлау учаскесі дайындалған. Тағы 65-і алыс жақын шетелде жүрген Қазақстан азаматтары үшін 51 мемлекетте ашылып отыр. Дауыс беруге ресми 11 814 019 азамат құқылы. Талап бойынша бюллетендер осы саннан 1%-ға артығымен жасалған. Әрі бұл жолғы сайлауға бірден 7 кандидат түсіп отыр. Бұл рекордтық көрсеткіш. Олардың 4-теуі партия өкілдері болса, 3-теуі қоғамдық бірлестіктің атына шыққан кандидаттар. Осы тұста енді олардың нақты кімдер екендігін сіздердің естеріңізге тағы бір сала кеткенді жөн көріп тұрмын. Бірінші, бұл Қасым Жомарт Тоқаев Нұр Отан партиясы атынан түсіп отыр. Екінші, Сәдібек Түгел Ұлы Дала Қырандар Республика қоғамдық әлеуметтік қозғалысынан ұсынылған. Үшінші, Амангелді Таспихов Қазақстан кәсіподақтар федерациясы республикалық кәсіподақтар бірлестігінен. Төртінші, Дания Еспаева Ақжол партиясының атынан түсіп отыр. Бесінші, Төлеубек Рахымбеков кешіріңіздер, ауыл халықтық партиясы патриоттық партиясынан түсіп отыр. Алтыншы, Жамбыл Ахметбеков Қазақстан коммунистік халықтық партиясының атынан түскен. Жетінші, Әміржан Қосанов Ұлт тағдырлары республикалық қоғамдық қозғалысына түскен кандидат. Бұл тізімнің ішінде Жамбыл Ахметбековтің ғана бұған дейін президенттік додаға түскен тәжірибесі бар, ал өзгелерінің барлығы енді бірінші рет сайлауға түсіп жатқан кандидаттар. Жалпы тәуелсіз Қазақстан тарихында президенттік сайлау бұған дейін 5 мәрте өткен болатын. Олар 1991, 99, 2005, 2011 және 2015 жылдары. Олардың 3-теуі кезектен тыс сайлау болған болатын. Ал бұл жолғы сайлаудың басты ерекшелігі оған тұңғыш президент, яғни елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қатыспайды. Ал сағат 17:15-те орталық сайлау комиссиясының ең бірінші брифингі өтеді деп күтіліп жатыр. Жаңа ғана ол туралы хабарланды. Ал қазір дайындық шаралары жүріп жатыр. Бұл туралы біз толыққанды ақпараттарды алдағы сағаттарда беретін боламыз. Студия тізгін өздеріңде. Рустам, сөз кезегі өзіңде.